Отбасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында ел бойынша тұрмыс профилактикалық іс-шарасы жүргізіліп жатыр. Ішкі істер министрлігі өкілдері тұрмыстағы зорлық-зомбылық деректері орын алған жағдайда үнсіз қалмау керектігін еске салды. Бұл жылғы профилактикалық шарада мамандар мас күйде жасаған тұрмыстық қылмыстардың жолын кесуге ерекше назар аудармақ. Үкіметтік емес ұйымдардың дағдарыс орталықтарында тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккендерге құқықтық көмек көрсетіледі. Сондай-ақ қолайсыз әлеуметтік ортадағы отбасыларды және зорлық-зомбылыққа ұшыраған балаларды анықтау бойынша тиісті жұмыс жүргізілмек. Оларға көмек көрсетілетін мобильді топтар да құрылды. Оның мақсаты отбасылық-тұрмыстық қатынастар саласындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу. Тұрғылықты жері бойынша ішкі істер органдарының есебінде тұрған және тұрмыста құқық бұзушылық жасауға бейім адамдар, қолайсыз отбасылар, сондай-ақ өз міндеттерін орындамайтын және алкоголь мен есірткіні пайдаланатын ата-аналар тексеріледі. Ішкі істер министрлігі азаматтардан тұрмыстағы зорлық-зомбылық фактілері туындаған жағдайда дереу хабарлау сұрайды. Елімізде 111 сенім телефоны іске қосылған. Оған қоңырау шалып, зорлық-зомбылық құрбандарына көмек көрсету бағдарламалары туралы кеңес алуға болады. Ақмаржан Қалымбек, Ертіс ақпарат.